Олы дала шежіресі ата заң. Елдігімізге тұғыр болған конституцияның қабылданған күніне орай Шымкент қаласында салтанатты жиын өтті. Шарада азаматтардың еркіндігі мен қоғам дамуына кепілі болған бас құжаттың негіздері ұлықталды. Ва күллі қазақ даласы, ата заңымызда ұстануымыз міндетті. Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы дала заңының алғашқы іргетасын қалады. Онан кейін Әз-Тәукенің тұсында жеті жарғының қабылдануы көшпенділер өмірін заңға жүгінген әділ шешімдермен негіздеді. Мерекеге орай сахнада еліміздің осындай тарихи кезеңдері бейнеленді. Мұнан соң зәулім сарайда көк туымыз желбіреп елтаңба ардақталды, әнұран шырқалды. Халық билігі, теңдік, бірлік, заң үстемдігі сияқты құндылықтар еліміздің болашақ дамуының бағыттарын нақтылап берді. Конституциямызда белгіленген адам құқықтары мен бостандықтары, саяси және әлеуметтік экономикалық құрылым қағидаттары әділетті қоғамның және қуатты мемлекеттің берік іргетасына айналды. Шымкент бүгінде еліміздегі ең қарқынды дамып келе жатқан аймақ саналады. Республикадағы дербес қала мәртебесіне ие болған 6 жылдың ішінде өңірлік өнім көлемі жыл сайын 4%-ға өсіп келеді. Өндіріс пен кәсіпкерлік қарқынмен дамып, елдің әлеуметтік жағдайы мейлінше жақсарды. Депутат болғаннан кейін сайлаушылармен жиі кездесеміз, кездесулерге барамыз. Қай жерге барғанда да осы заңдылықтың үстем болғанын байқалып жатқанын айтады. Көп деген өзгерістер болып жатыр. Мегаполис қарқындап дамып келе жатыр. Енді 1,300,000-ден асып отырмыз халқы саны. Конституция сондай-ақ бүгін таңда елдің тұтастығына да негіз болып отыр. Әсіресе нығайып келе жатқан заң үстемдігі мегаполис халқының бойында келешекке, қоғамның дамуына деген берік сенім орнатты. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент.